Астана тұрғына 80 жылдық тарихы бар көліктерді жинап жүр. Мұнда сап түзеген ретро көліктер өткеннің белгісінде мен мұңдалап тұр. Техниканың дені әу бастағы қалпын жоғалтпаған. Оның сыры неде? Тілшімізден білейік. Бір сәт өткенге көз жүгіртіп, адамзатты таңғалдырған алғашқы автомобильдерді еске алайық. Мысалы, бұл 1943 жылы шыққан ГАЗ АА жүк көлігі. Бұл көлік Ұлы Отан соғысына да қатысқан. Дәл қазір мамандар арнайы жөндеу жұмыстарын жүргізіп, күнделікті қолданысқа дайындап жатыр. ГАЗ АА машина называется. Көліктің аты ГАЗ АА 1932 жылдан бастап шығарылды. Ал бұл 1943 жылғы соғыс көлігі. Өзі жүріске дайын. Қазір тек шанағын дайындап жатырмыз. Барлық бөлшектері өзінікі, тек табылмай жатқан жағдайда ғана қазіргі үлгілерін пайдаланамыз. Түп нұсқаны сақтауға тырысамыз. Мұндағы техника атаулы елдің әр қаласынан келеді. Бұзылғанын қалпына келтіріп қолданысқа дайындайды. Іске жарамайтынын басқа көліктерге донор ретінде пайдаланады. Қазір 8 көлік жүріп тұр. Үшеуі жөндеуде. Салоны өз қалпында қалат, бастап қалпында. Қалай заводтан шықты, солай қалдырамыз. Машинаның барлығы, отыратын орындықтарының барлығы осылай бұзылады, барлығы детальна осылай бұзылады. Қайтадан осындай материалмен жинап шығамыз. Мұнда тек жүк көліктері ғана емес, жеңіл көлік те бар. Бұл қазір қолданыста жүріп жүрген машинамыз. Моторы енді 2-4 мотор. Ашып көрсетейін. Моторы 2-4 объемы 70 аткішімен шыққан. Қалан ішінде расходы 13 литр 100 километрге жейді. Ішінде салоны барлығы өзінікі, заводта шыққандай. Біздің өзімізді күнделікті қолданып жүрген автокөлігіміз. Әр көлікте өткеннің бір белгісі бар. Тарихтың айнасы іспетті. Ал коллекционердің өзі алдағы уақытта ретро автомобильдер музейін ашуды көздейді. Мақсаты ескінің көзін келер ұрпаққа жеткізу. Зарина Кап, Өрден жарқын, 24 кезет.